маусым айында Қазақмыс тобында кадрлық өзгерістері жасалды. Қазақмыс корпорациясы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі коммерциялық директоры Владимир Жұманбаев маусымның ішінен бастап Қазақмыс тобының стратегиялық даму жөніндегі директоры болып тағайындалды. Қазақмыс тобының құқықтық мәселелері жөніндегі директоры Эльдар Мамедов топтың корпорациялық директоры қызметіне кірісті. Эльдар Мамедовтың орнын бұған дейін Қазақмыс тобының операциялық қызмет жөніндегі бас заңгері Руслана Қабиева бастады.